Гёте мен Абай, махаббат лирикасы. Гёте мен Абайдың қыз-келіншектер бейнесін сомдауы таң қаларлықтай үндес келеді. Гёте-дегі «Асқақ қыз» атты өлең қыз сұлулығының құпиясын халықтық сарында ойната білумен баурайды. Қазақтық азат болмысымен өлерді сүйетін еркіндік һәм еркелік идеясы бар. Бір сұлуға неше жігіт сөз айтады. Бақташы қыз оларды көзіне ілмей, қастарынан әндетіп өте шығады. Қыз сүймесе, өзін өзгелер сатып алуға әсте көнбейді. Етімді шал сипаған құтшесін деп, жартастан қыз құлапты терең суға. Бір сұлу қыз тұрыпты хан қолында төлеңінде Абай, «Мал өмірді жаңғыртпас құдай ұрғыр» деп ашып айтқан. Гёте жырында жас қыздың сүйіспеншілігін айбынды Тирсис екі қозыға сатып алғысы келеді, енді біреу жүрегін тұнады. Гёте мен Абай үшін қыздың сұлулығы, оның өз құнын біліп, кім көрінгенге құлай кететін, осалдықтан сақ бола білетін қас арулығында жатыр. Гёте-нің ерке аруы тек ла-ла-ла, тра-ла-ла деп әндетсе, Абайдың сұлуының портреті қақтаған ақ күмістей ақ маңдайлы төлеңде берілген. Сөйлесе сөзі әдепті һәм мағыналы, күлкісі бейне бұл-бұл құс сайрайды. Гёте қыздың сыңғыр қаққан әнін бұл-бұл үніне тегін ұқсатпайды. Ол бір өлеңінде сүйгені туралы «Көзіме тек сен көрінесінде тұрасың» деп сүйеді. Абай сүйген сұлуына «Көзімнің қарасы» деп тебіренеді. «Жаспен жұбану» атты өлеңде Гёте «Көзімде жас барда түнде жылайын» деп тебіренсе, Абайда «Жылау мен жырлау кесет қосарлы, көзіме жас бер, жылайын, жылайын, жырлайын, ағызып көзмайын». Яғни қос ақында да сезімталдық өте күшті екенін байқаймыз. Абай «Сен мені нетесің» өлеңінде ғашықтық дертін жаны күйзеле жырлайды. Нақ осындай көріністі жазбай білдіретін, сүйген жарға қолы жетпей өте үздіккен, ішқұса махаббат сезіміне өртенген хәл Гёте-нің «Алыстағы аруға» өлеңінде суреттелінеді. Гёте-нің «Таптым» атты өлеңі жұбайы Христинаға арналған, сүйген жарын гүлге теңеп, оның гүлдей мәпелеу идеясы анық көрініп тұрса, ал Абай Құнанбаев қыз нәзіктігін өз өлеңдерінде әрқашан арқау еткен болатын. Назарларыңызға көп рахмет.